Елбасының бес әлеуметтік бастамасын орындау үшін білім және ғылым министрлігі барлық қажетті шараларды қабылдады. Бірінші, 2018 жылы бөлінген 20 мың гранттар бойынша балалар оқып жатыр. Елдегі гранттардың жалпы жыл сайын бөлінетін саны 69 мыңға жетті. Жаңадан қабылданған 53 мың студент бакалавриатта, 13 мың магистратурада, 2 мыңнан астам адам PhD программалары бойынша білім алуда. Барлық грант алушылардың 50% техникалық мамандықтар бойынша оқиды. Олардың ішінде ақпараттық коммуникациялық технологиялар, киберқауіпсіздік, радиотехника және электроника сияқты еңбек нарығы үшін маңызды бағыттар. Және серпін программасы бойынша ауыл жастарына 5 мың грант қарастырылған. Гранттардың шамамен 20% мұғалімдерді даярлауға, оның ішінде тілдік компетенцияны күшейтуге бағытталған.